на жақын жер ақша бөлініп атыр дейді. Жылдың қай мезгілінде болмасын, Тұрдабектің көшелері жүріп тұруға ыңғайсыз. Сабыр түбі сары алтын деген қара халық жолдар әне жасалат, міне жасалат деген сөздерге сеніп шыдап келген. Сорақысы уақыт өткен сайын жолдары құрдымға кетіп барады. Бұл маңда ат көлігі барлардың өзі шағымданып отыр. Автокөлігі бар тұрғындар ай сайын көліктерінің қосалқы бөлшектерін ауыстырып отырады. Түйгеніміз бұл маңда 40 қат бар проблемалар бірінен соңы бірі шыға береді. Мәселен, Тұрдабекте су, жол, жарық өзекті түйткілге айналған. Жолымыз нашар, мектепке бару үшін саялда оқиды. Неге қатынау үшін жедел жәрдем келмейді жолдары нашар деп. Босанатындар бар, ауыратындар бар, осы денсаулық жоқтар тұрады ғой, енді кім тұрады? Ешқандай жолдың ыңғайы жоқ, есіптің ыңғайы жоқ. 24 теңгеден төлеген осы ақшындырады. Мысалы, мен көппалалы, мен айтпаймын тегін қылсын деп. Мен жаққан светін төлеймін. 50% істеуге болады шығар. 24 теңге деген енді адамды ғана ғой. Қара халықты қанап жатыр деген Ғали апай ендігі үміттері Алатау ауданының атқамінерлерінде екенін жеткізді. Әлбетте қарапайым тұрғындар өздері асфальт төсеп, ауыз су жүргізе алмайды. Әр саланың өз мамандары бар. Тек мұндағылар шыдамдарының таусылғанын айтып, жуық арада мәселеміз шешілсе екен деген ізгі тілектерін жасырмады. Жергілікті тұрғындар қашан біз 21-ші ғасырда өмір сүретінімізді сезінеміз деп отыр. Жолдың проблемасы өткен жылы бізде осы 4 апрельде әкімге айтты, сентябрьге дейін жолды тартып береміз. Сосын газды кіргіземіз деп уже міне августқа таяп келді, ешқандай не жоқ. Енді қашан жасалады бұл проблема? Сосын бұл жыл райында бізде балалар, мысалы жастар, қаншама семья бар, ешқайсында мысалы школға оқу проблемасы. Мысалы ол алыстан Тұрдабектен оқиды, кейбіреуі шаңарақтан оқиды. Сондай проблема. Сонда садикке жүрекке тұрғанбыз, мысалы 2 жыл болды, ешқандай не жоқ, шақыру жоқ. Мысалы көп жастар жұмыссыз бұл жерде, жұмыспен қамту жағдайы өте қиын. Жол болса, жол топырақ топырақ, мысалы күнделікті, мысалы балашағам менің екі оқушым бар, Тұрдабек шағын ауданында мектепте оқиды, мектеп жасында. Және кіші балам бар, 1,5 жасар, өзім қазір балаға байланысты үйде отырмын, үйде жаңағы жолдасым бір табысты. Сол су болса, жол болса, жаңағы светті төмендетсе жарықты, арзандау болса жарық. Тұрдабекте көппалалы отбасылар жиі шоғырланғанын ескерткіміз келеді. Бала шағасының нанын әрең тауып жүрген кісілерге жарыққа төлейтін төлемақы құны жығылғанға жұдырық болып отыр. Әліптің артын бақсақ, тұрғындар осы уақытқа дейін өздері жекеменшік қосалқы электр станцияларына өтініш білдіріп, электр бағандарын тартқызған, яғни өздері жарыққа қол жеткізген. Дегенмен ай сайын жарыққа төлейтін қаражат тұрғындардың қалтасын қағып отыр. Мен осы Тұрдабек ықшамауданының тұрғыны болам. Осы районға келгелі 1 жылдан асты. Бұл жердегі ең басты проблема бізде светтің проблемасы. Мысалы бізде свет жеке меншікте, мемлекет атында емес. Мысалы ай сайын тәріп өзгеріп отыр. Бастапқыда мысалы мен келгенде 22 теңгеден жинаған. Қазір мысалы 26 теңгеден өтті. Сосын ай сайын 150 теңгеден жол ақша жинап отырады. 200-ден 150-ден. Аспан асты елінен өз отанына қоныс аударып келген қандасымыз Тұрдабекте де береке таппаса керек. Бұл мекенге келісімен жайлы тұрмыс жағдайына әлі де қол жеткізе алмай келеді. Елім деп келген Ерболат осындағы тағы бір өзекті түйткілдің жай жапсарын түсіндіріп берді. Содан бізде бұл жерде әрқандай үйлерді заңдастыру үшін бізде мынандай проблема бар. Мысалы үйдің заңдастыру үшін қазіргіге барса, ол жерде бізге светтің договоры керек, судың договоры керек. Онсыз үй заңдаспайды. Ал үй заңдаспайынша біз ешқандай жерде тіркеуде жоқпыз мысалы. Біз қазір қалалық бір жерге жұмысқа кіру үшін бізге пропуск сұрайды. Яғни үйімізді заңдастыра алмаймыз. Бізді қазір тек әрқайсымызда тек госсотка ғана бар. Енді арғай заңдастыру үшін светтің договоры керек, судың договоры керек. Содан біздің осы райондағы светтің тартылуы стандартқа сай емес. Мысалы қарасаңыз, кейбіреудің участогінің ортасына өтіп жатыр. Кейбіреу аласа мысалы қарасаңыз, мысалы КАМАЗ-лар өтіп жатыр мысалы. Тұрдабектік тұрғындарда жер құжатынан басқа ешбір құжаттары жоқ. Қазіргі таңда халықтың үй құжаттарын рәсімдей алмай отырған жайлар бар. Байқағанымыз мұндағы қауымға әлі талай мекеменің табалдырығын тоздыруға тура келетін сыңайлы. Құжат жұмыстарының өзі біршама уақытты талап етеді. Ал бұл мекенге электр бағандарын тартқанымен ол да толық стандартқа сай емес екен. Яғни техникалық қауіпсіздік шаралары жөнді жүргізілмеген сыңайлы. Жол керек, су керек, жарықты төмендету керек. Жайлы жағдайға қол жеткізе алмаған тұрғындар ең болмаса тариф құнына жеңілдіктер берсе деген өтініштерін жеткізді. Алтын құрсақты ана атанған Ғали апай өз өтінішінің аяқ асты қалмауын жеткізіп, ұсыныстарын айтып берді. Көп балалы анамын, алтын алқа иегерімін, қазір 9-шы аяғым ауыр. Біздің осы Тұрдабек ықшамауданында мынау нелеріміз, жер телімдеріміз ғана рұқсат етілген. Госакты үкіметтен алдық, оны рахмет айтамыз оған. Басқа ешқандай көпбалалы алтын алқа иегері ретінде өзімді
айтсам ешқандай жеңілдік жоқ. Мектепке барсаң құжат сұрайды, құжатқа состав семья алайын десе мусор төле дейді. Мен 10 семьямын семьяда. Отбасында 10 адамбыз, 10 адамға 300 теңгеден адам басына төле дейді. Оны жеңілдік қығанда 1500 теңге дейді. Сонда мен төлеуге қалай шамам келеді? Бір отбасында 100 мың, 150 мың алған айлығы жетпейді. Еш жәрдем ақыламайым. Өйткені мусор төлеген жоқсың дейді. Құжат жинатса. Көпбалалы отбасылардың өзі жеңілдікке іліне алмай отырғанда басқаларының жайы айтпаса да түсінікті жағдай. Алатау ауданының бұл тұрғындарының қазіргі таңдағы ахуалы мүшкіл. Бала шағамызды асырасын, не болмаса қаражат берсін демейді мұндағылар. Тек барлық тариф құны қара халыққа қолжетімді болса екен деп отыр. Одан бөлек ауыз су, жол мәселесі де бар екенін жеткіздік. Светіміз 26 теңгеден төлейміз енді. Кіргізбеді бізге әлі. Планда дейді, план келгенше дейді, енді өзіміз қараңғы 2007-тен бері сұмдық қойын қараңғы дүние үңгірде отырғанда өзіміз кіргіздік, енді бұл қымбат 26 теңгеден төлеуден 24-ке түсірді. Сонда да ауыр бізге. Қазір барлығы светпен қойды. Со жол балалар үшін, Алланың ризалығы үшін, ес су бізге, ауыз су кіргізіп берсе. Бала шағаның кірін жуып, өзіміздің ауқатымызды жасап ішкен қиын. Мамамды қиналып жүр ол кенегінде. Мен ауыр қызым, скорый келмейді, жол оңнан дейді. Батпақ, тас түсудін, тоқыр жол сондай, скорый келмей жүр. Бір аумақтың жерін басып, ауасын жұтып отырған трудовиктік тұрғындардың бас ауруы, яғни аталған барлық проблемасын көтере отырып, жауапты мамандардың келуін өтіндік. Біздің хабарымызды ести салысымен аудандық коммуналды шаруашылық бөлім басшысының өзі алып ұшып келді. Барлық әкімқаралар осылай әрекет етсе, тіпті керемет. Дегенмен құзырлы мамандарды мұндай ортаға алып келмек түгілі, өз орындарынан табу қиын екенін көзбен көріп жүрміз. Ал трудовиктіктер маманның келетінін күтпесе керек. Әбден назардан тыс қалғандай күйде отырған халықтың бұл әрекеттері де түсінікті. Түйінді түйткілдерінің шешімін білмек үшін тұрғындар маманды біраз сұрақтың астына алды. Біз қазақтың алды, Құдайға тәуелдіміз. Ай енді бізге қай жаққа барып, біз пропискаға қалай отырамыз, оның бәрін ешкім бізге айтып беріп жатқан жоқ қой мысалға. Жобамен сәйкес сіз үй салған жоқсыздар. Енді көше қалай жатыр, соның ыңғайына қарай корректировка жасалынады генпланға. Красный линия дейді ғой, қызыл сызық. Бәрі өзгертіліп, сол бойынша жол салынады. Қазір келіп мына үй түсет, жолдың үстіне түсіп қалып атса, үстіне түсіп қалса сізді көшірмейді ош қайда. Егер десетін үлкен жолдың үстіне түсіп қалатындай үйлер болса, олар көшіріледі. Жауапты маманның мәлімдеуінше тұрғындар осы жерге көшіп келісімен жобаға сәйкес келмесе де үй сала берген. Ал қалған мәселелерден аудан әкімінен бастап құлағдар екен. Алып шаһардың ең жас ауданында шешілмеген түйткілдер баршылық тек жоспарлы жүйемен жасалатын. Мұндай жұмыстар бірден жүзеге аса қоймайтынын мәлім етті. Қалалық басқармалар бар бізде. Әр сұрақтың. Егер свет, су, канализация болса, бізде басқарма бар. Энергетика және коммуналдық шаруашылық деген басқармасы. Соның сұрағын бәрін сол ұйымдастырады. Ау. Енді бір екі жылдың көлемінде сіздерге жол мәселесі қазір шешілмейді, өйткені жол. Жоғарыдағы 5 ықшамауданның жобасы дайын тұр, соның өзін салдырмай жатыр. Өйткені, білесіздер ғой, сол өздеріңізден отчисление налог түседі, сол налогтың бәрі сондай жұмысқа жұмсалынады. Соның үнемдеу мақсатында, дұрыс пайдалану мақсатында істеліп жатқан шара бұл. Мұқан Алмасаевтың айтуынша аталған барлық проблемалар кемінде 2 жылсыз шешілмейді екен. Біріншіден асфальт төселу үшін инженерлік жүйе қалыптасу керек. Одан соң су да тартылады, орталық кәріз жүйесі де салынады. Дегенде сіздің ықшамаудан 1-2 жылдың көлемінде күтесіздер. Қазір кабельдің мәселесі тұр, жалпылама түгел аудан бойынша кабель үлкен ТП-лар қойылу керек. Солардың бәрі түгел ұсыныс бәрі беріліп, алдын ала қорғатылып қойды. Енді финанс жағдайы, қаражат жағдайы мәселесі қалай шешіледі, солай жұмыс жүргізіледі. Қазіргі уақытта бізде Ақбұлақ ықшамауданында 22 шақырым кабель тартылып жатыр. Түсірілім барысында тұрғындар 1 сағаттан астам маманмен әңгімелесті. Әкімдік қызметкері қара халықтың мәселесін өз көзімен көріп, жай жапсарын түсіндіріп берді. Жалпы кез келген мәселе бірлікті қажет ететінін ескерткіміз келеді. Мұқан Алмасаев жергілікті тұрғындар да белсенділік таныта білсе, Алатау ауданы халыққа жағдай жасаудан қашпайтынын айтады. Әр жұмыс өз ретімен, өз уақытымен міндетті түрде жасалатыны мәлім болды. Алдағы уақытта Алатау ауданы біздің жіті назарымызда болатынын ескерткіміз келеді.
Бағдарлама соңында қала тұрғындарын мазалаған қандай да бір өзекті мәселелер төңірегінде сіздердің де атсалыса алатындықтарыңызды құлақ қағыс еткіміз келеді. Мәселен, аула тазалығы, тұрғын үй проблемалары, газ, су, тағы басқа өзекті түйткілдер болса, бізбен бірге болыңыздар. Экрандағы көрсетілген телефонға хабарласып, ой ортақтата аласыздар.